Қаланың ескі бөлігіндегі арықтар бітеліп жатыр. Жол тазалығына жауапты компаниялар тазалық жұмыстарын Алматы ауданында жүргізуге асығар емес. Облыс бойынша 2020 жылғы көктемгі егіске 44200 тонна дән дақылдың дар тұқымдары қажет етіледі. Өңір көктемгі далалық жұмыстарға сақадай сай. Биыл 784 мың гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдары егіледі. Армысыздар, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Қаланың ескі бөлігіндегі арықтары бітеліп жатыр. Ломоносов, Некрасов, Олиханов көшелеріндегі арықтар қалың қармен қоқыс қалдықтарға көміліп қалған. Олиханов көшесінде асфальт бетіндегі еріген қар суы арыққа ақпай керісінше жолда жайылып жатыр. Мысалы, бүгін ана жақтарда жүріп жатып, көрмес жақтарда тазартты көшелердің бәріне. Жалпы былай шыққан жұмысына көңілдеріңіз қалады? Толады. Жолда ремонттайды ғой жолды. Биыл салынған жол екінші жыл уже бұзылып жатыр. Қалалық тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің хабарлауынша шаһарда арық тазалау жұмыстары әлдеқашан басталды. Алты мердігер компания жұмысшылары жұмылдырылған. Қазір тазалық жұмыстары Батыс 2 аудандағы Мәңгілік ел көшесінде жүріп жатыр. Аталған аудандағы арық тазалау жұмыстары осы аптаның соңына дейін жалғасады. Содан кейін барып Өтес, Ақтөбе, Қызмет Ақтөбе, Нұрлы таң, Ерхат жолдары компаниясының жұмысшылары қаланың ескі бөлігіндегі Асау Барақ, Жиенбаев, Зауыт көшелеріндегі арықтарды қыс бойы қатқан қоқыс пен мұздан тазартатын болады. Өңірдің көктемгі далалық жұмыстарға дайындығы жаман емес. Биыл ауыл шаруашылығы дақылдарын 787 мың гектар алқапқа егу жоспарда бар. Бұл туралы бүгін ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы мәлімдеді. Сонымен қатар мемлекет тарапынан шаруашылықтарды қолдауға жергілікті бюджеттен 1 миллиард 258 миллион теңге субсидия қарастырылған. Егіс науқанына дайындық басталды. Биыл 781 мың гектар алқапқа дәнді дақылдың бірнеше түрін егу жоспарланып отыр. 35,2 мың гектар майлы, 457,3 мың гектар дәнді, 282,2 мың гектар мал азығы және 6,3 мың гектар картоп, 5,9 мың гектар бақша дақылдары егілмек. Өңір майлы дақылдар мен картоп тұқымдарын толық сатып алған, ал мал азығы үшін тұқым әлі жетіспейді. Сол себепті тағы 50 тонна сатып алынады. Облыс бойынша 2020 жылғы көктемгі егіске 44200 тонна дән дақылдың дар тұқымдары қажет етіледі. Бүгін таңда нақты құйылған 33556 тонна, немесе 76%. Соның ішінде үшінші репродукция тұқымдан төмен емес, яғни жоғары репродукциялары 28680 тонна, немесе 85,2% орап отыр. Былтыр 66,4 мың гектар жерге қар тоқтату жұмыстары жүргізілген. Биыл жер ылғал, сол себепті қар тоқтату жұмыстары атқарылмайды. Егіс алқабында жүрген техникалар ескі, техникалардың дайындығы 92%. 5300 трактор, 4800 жерінді техникасы, 1500 дәнсепкіш науқанға дайын. Егіс жұмыстарын жүргізуге 9000 тонна дизель отыны бөлінген. Ауыл шаруашылығы басқарма басшысының айтуынша бөлінген дизель отыны көктемгі далалық жұмыстарды жүргізуге толықтай жетуі тиіс. Минералды тыңайтқыштар бойынша Ақтөбе облысының агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2025 жылға арналған бағдарламасында көрсетілген тапсырмаларды орындау мақсатында биылғы жылы облыс бойынша ауыл шаруашылық құрылымдарына 3400 тонна минералды тыңайтқышты енгізуді жоспарлап отырмыз. Минералды тыңайтқыштардың қолжетімділігін арттыру үшін сатып алынған тыңайтқыштардың құны 50% субсидияланады. Аталған шараларға жергілікті бюджеттен 2019 жылы 279 миллион теңге бөлінген болса, биылғы 2020 жылы 323,7 миллион теңге немесе 44,3 миллион теңге артығымен қарастырылып отыр. Егіс алқаптың басты жауы арам шөптер, олар өнімнің өсуіне кедергі келтіреді. Оларға қарсы химиялық өңдеу жұмыстары да жасалады. Дақылдарды жерге отырғызғаннан кейін алқапқа химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізу жоспарда тұр. Кейін минералды тыңайтқыштар себіледі. Гүлнара Мәлік, Алексей Оразов, Тәулік.
Қаладағы ақша айырбастау бекеттерінде шетелдік валюталар жеткілікті. Кеше құны күрт шарықтап кеткен бір ақш доллары бүгінде 397 теңгеден сатылып жатыр. Сатып алу 391 мен 393 теңгеге аралығында. Рубль құны 5 теңге 7 тиын болса, еуро 455 теңге тұрады. Дегенмен ақша айырбастау бекеттерінің қызметкерлері кешелі бері ақтөбеліктер тарапынан айтарлықтай дүрлігудің болмағанын айтады. Валюта саудасында шектеу жоқ, ұзын сонар кезекте жоқ. Ажиотажа нет сегодня. Сегодня все стабильно. Екі күн бұрын қалай жұмыс жасадық, сол қалпында сағаттап кезекке тұрып жатқан ешкім жоқ. Сатылымда барлық валюта бар. Әрине, айналымдағы ұсақ ақшалар 5, 10, 20, 50 доллар тез бітіп қалады. Ол бұрыннан солай, тез сатылып кетеді. Майда ақшаларды сондықтан өзімізде жиі сұратамыз, бас офистерден. Бас даңғылдағы ақша айырбастау бекеттеріндегі таблода бағам бүгінде өзгермеген. Шетелдік пұлды сату мен сатып алуға шектеу жоқ. Ақтөбеліктер қалыптасқан жағдайға еш алаңдаушылық білдіріп отырған жоқ. Әлемдік биржада бұл көк қағаздың құны 3%-ға көтерілген. Теңгеге шаққандағы құны 15,16 теңгеге қымбаттады. Қазақстан қор биржасында доллар құны өсіп, мұнай бағасы төмендегені нақты жарияланды. Бүгін таңертең Brent мұнайының бір баррелі 38 долларға сатылды. Алайда түстен кейін қайтадан арзандап 36,138 доллар болды. Маңғыстау облысында коронавирустың салдарынан қызанақ пен қияр қымбаттаған. Аталған көкөніс түрі көрші мемлекеттерден әкелінеді. Ал тасымалы жолдары елімізде коронавирус инфекциясының таралуына тосқауыл қою мақсатында жабық тұр. Сол себепті Ақтаудағы базарларда қызанақ 1210 теңге, қияр 1055 теңгеден сатылып жатыр. Ал бізде жергілікті көкөністердің бағасы арзандады. Ақтөбеде қызанақ 879 теңге болса, қияр 479 теңгеден 455 теңгеге төмендеді. Дегенмен ақтөбеліктер бұл бағаны қымбат деп есептейді. Сатып аламыз, е. Жеті сайын аламыз. Енді шыққанда шықпағанда емес қолыз. Ауы бұрық сөр оны. Керек болғасын аламыз. Менімше қымбат сияқты. Арзанда болса, халыққа жеңілде болса жақсы болар еді негіз. Примерно 600-ден болса, мысалы, 650-600-ден. Мысалы, помидордың бағасы 879 қол, да? Қиярдың бағасы да 455 теңге. Ол енді 350 болса жаман болмас еді. Ақтауда 1000 теңгеден, оны жағын білмейді екенбіз. Шықпайды негізі, арзан болу керек одан да. Теплицаны қоғыз деген, свежий емес дайыз. Сот? Сот? Білмеймін мен де, алманың бағасымен 400 болу керек шығар, деп ойлаймын өзім. Помидор мен қияр алмаймын, потому что тепличный маған ұнамайды. Жду, қашан свежий шығады, қазіргі сол кезде аламын. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевты қабылдады. Бұл туралы ақорданың баспасөз қызмет хабарлайды. Досаев мемлекет басшысына елдің қаржы нарығындағы қазіргі ахуал мен макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету шаралар жөнінде баяндаған. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Қордайдағы тәртіпсіздіктерден кейін 5 адам ұсталды. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Болат Дембаев мәлім етті. Олар бұзақылық, қарт адамды ұрып соғу және полицияға бағынбау баптары бойынша ұсталған. Өртеу, адам өлтіру деректері бойынша тергеу жалғасып жатыр. Әзірге ешкім ұсталған жоқ, себебі онда материал көп, деді Дембаев. Оның айтуынша барлық бейне материалдар зерттелгеннен кейін шешім қабылданады. Естеріңізге сала кетейік, 7 ақпан күні Жамбыл облысы Қордай ауданының бірнеше ауылында болған тәртіпсіздіктер кезінде 11 адам қаза тауып, 180-ден астам адам зардап шеккен. Қытайдан Қазақстанға жеткен 4000 адам бақылауда. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлайды. Бүгінгі мәлімет бойынша дене қызуы көтерілген және жедел респираторлық вирустық инфекциямен ауырған 90 адам ауруханаға жатқызылған. Оның 20-сы 1-ші Б санатына жатады. 22 адам шығарылған. Қазір 38 науқас емделіп жатыр, деп хабарлайды министрлік. Қазақстан коронавирус таралған елдердің азаматтарын елге кіргізуді шектеді. Қытаймен әуе теміржол байланысы жоқ. Оңтүстік Корея Иранмен арадағы әуе рейстері де қысқартылды.
Коронавирустың белең алуына байланысты Еуропа одағы төтенше саммит өткізді. Бір жерге жиналға уақыт созбау үшін саммит бене конференция тәртібінде ұйымдастырылды. Індетті Еуропаның 27 елінде жұқтырып үлгерген. Бұл мемлекеттердің басшылары вакцина жасап жатқан зертханаларға көрсетілетін қолдауды күшейтпек. Бұған дейін 100 миллион евро жұмсалған. Олар сонымен қатар аурудың таралуын тежеу және алдын алу жұмыстарын үйлестіріп отыруға келісті. Сонымен қатар коронавирусқа қарсы күрес үшін көлемі 25 миллиард евро болатын инвестициялық қор құру туралы шешім қабылданды. Оның 7,5 миллиард еуросы бірден бөлінеді. Қытай төрағасы Си Цзиньпин коронавирустың таралуы тоқтады деп мәлімдеді. Ол індеттің ошағы болып тұрған Ухань қаласына барды. Бар болғаны 10 күннің ішінде салынып кеткен инфекциялық ауруханаға соғып, кейін науқастармен және дәрігерлермен бейне байланыс арқылы сөйлесті. Бір ауданның тұрғындарымен кездескен. Қытайда соңғы бір тәулікте тек 19 адамнан ауру анықталған. Ал Италияда 1800 жағдай тіркелген. Ауру шыққан Ухань қаласы әлі жабық. Қытайда жаңа коронавирустан 3000-нан астам адам қаза тауып, 80500 адам ауруды жұқтырған. Біріккен ұлттар ұйымы босқындарды коронавирустан қорғау үшін 33 миллион доллар сұрап отыр. Босқындар ісі жөніндегі жоғары комиссар басқармасы босқындар арасында ауру таралуы мүмкін деп алаңдап отыр. Әсіресе олардың арасында қариялар көп. Сол себепті шұғыл әрекет ету үшін ұйым донорлардан қаржы сұрауға мәжбүр болды. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша әлемде 70 миллион адам әрлі-берлі босып жүр. Олар қақтығыстар мен зорлық-зомбылықтан, табиғи апаттардан қашқан немесе құқығы бұзылып босып кеткендер. 20 миллион адам босқын болса, қалғандары бір елдің ішінде көшіп жүргендер. Босқындардың 84%-ы онсыз да жағдайы нашар кедей елдерден пана тапқан. Венесуэла астанасы Каракаста оппозиция жетекшісі Хуан Гуайдо бастаған халық президент сайлауын өткізуді талап етіп жатыр. Мыңдаған адам ел астанасының шығысынан парламентке қарай бет алып, бірақ полицияның қарсылығына ұшырады. Арнайы жасақ шерушілерге көз ашытатын газ шашты. Венесуэла президенті Николас Мадуро болса, ақштың санкциялық саясатына қарсы 600 мыңнан астам адам митингке қатысты деп мәлімдеді. Алматы облысында күші 4,5 балдық жер сілкінісі тіркелді. Бұл туралы қазақстандық сейсмологтар хабарлайды. Алматы уақытымен 13 сағат 06 минутта тіркелген жер сілкінісінің ошағы Алматының шығысынан 290 шақырымда Қазақстан аумағында орналасқан. Жер сілкінісінің энергетикалық класы 11.1, магнитудасы 4.5. Сейсмологтардың мәліметі бойынша картаға сәйкес жер сілкінісінің ошағы Алматы облысы Райымбек ауданында Сүмбек, Кетмен және Көлжат ауылдарының арасында 20 шақырым тереңдікте орналасқан. Павлодар облысында электровоз жүк пойызымен соқтығысып жолдан шығып кетті. Апат Ақсу 1 станциясында болған. Алдын ала мәліметтер бойынша жүк пойызының машинисі бағдаршамның тыйым салу белгісіне тоқтамаған. Апат бойынша қылмыстық іс қозғалды. Адамдар зардап шекпеген. Қазір тергеу жүріп жатыр. Қазақстан мен Қытайдың құзырлы органдары бір келісімге келген жағдайда Қытайда сотталған Ақжарқын Тұрлыбай жазасын өз елінде өтеуі мүмкін. Бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжановтың айтуынша, екі ел арасында құқықтық көмек көрсету, қылмыскерді ұстап беру және экстрадициялау бойынша келісім бар. Ақжарқын Тұрлыбайдың қорғаушылары сот үкіміне шағым берген. Егер сот үкімі шығып күшіне енсе, Тұрлыбай Қазақстанға өтініш бере алады. Естеріңізге сала кетейік, Ақжарқын Тұрлыбай 2014 жылы 20 жасында есірткі тасымалдағаны үшін ұсталды. Алып, өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 1000 отбасы үйлі болмақ, ақшасы жоқтарға қалалық әкімдік көмек көрсетеді. Музей қызметкерлеріне қойылатын талап қандай? Ақтөбелік мамандар біліктіліктерін арттырып жатыр. Көктем, мерекелер мен сыйлықтардың уақыты. Зимний сад мейрамханасы Ақтөбе қаласының тұрғындары мен қонақтарын көктем мерекесімен құттықтайды. Сіздерге, сіздің отбасыңызға және жақындарыңызға махаббат, денсаулық, бейбітшілік, амандық тілейді. Мерекелік кештерді жанды музыка, шоу бағдарламалары, әрі байқаулар, сыйлықтар мен өткізуге және де ең таңдаулы өзбек, қазақ, Еуропа тағамдарынан дәм татуға шақырады. Корпоративтік банкетке тапсырыс берсеңіз, сізді сыйлық күтуде. Тәтті үстел тегін. Шуақты көктемді Зимний сад мейрамханасында қарсы алыңыз. Кіру есігі Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы. Отдыхайте с пользой, а
Отдыхайте рядом. Санаторий «Шипагир» объявляет об открытии филиала в Актобе на условиях дневного пребывания. Весь спектр процедур для взрослых и детей с заболеваниями опорно-двигательной, дыхательной и нервной систем. Грязелечение, парафинолечение, солевая шахта, душ Шарко, лечебные ванны, массаж, физиотерапия. Санаторий «Шипагир». Звоните 743-743. Рига ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рига ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rigatv.kz сайтында. rigatv.kz сайтында. Бұл жай ғана QR-код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rigatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Бақыт отбасы бағдарламасы бойынша баспаналы болудан үмітті ақтөбеліктерден ертең өтініш қабылдана бастайды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі биыл 1000 шақты шаңырақты осы бағдарлама шеңберінде ипотекалық несиемен қамтуды жоспарлап отыр. Ал қалалық әкімдік мүмкіндігі жоқтарға пәтердің бастапқы 10% жарнасын жинауға көмектеспек. Бақытты отбасы мемлекеттік бағдарламасы арқылы биыл 1000-ға жуық отбасын пәтермен қамту жоспарланған. Бағдарлама операторы Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 100 миллиард теңгеге ақтөбеліктерді несилендіруге әзір. Қаржы екі траншпен бөлінеді. 50 миллиарды қазір, қалған бөлігі келесі жарты жылдықта. Бұл бағдарламаға үй кезегінде тұрған азаматтар қатыса алады. Басымдық көп балалы, толық емес және мүгедек бала бағып отырған отбасыларға беріледі. Бағдарлама күнкөріс жағдайы төмен жанұяларды қолдауға бағытталғандықтан оған қатысатын әр шаңырақтың кірісі жан басына шаққанда 62300 66 теңгеден аспауы керек. Үміткерлерден өтініш ертеңнен бастап Алтынсарин көшесі нөмірі 2-ші ғимаратта, нөмірі 1-ші терезеде қабылданады. Құжаттар қабылдау 20 наурызға дейін жалғасады. Отырдан бері бұл санатта тұрған адамдардың барлығы көбісі тұрғын үй құрылыс жинақ банкына келіп, шоғыр ашып, дайындалып жатыр. Кеңес алуға келеді көбінесе. Ал кім әлі үлгермесе, сондықтан барлығымызға бағдарлама қатысқысы келетін адамдарға айтатын кеңесіміз, қазірден бастап қамдансын, қазірден бастап тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне келіп депозиттерін ашып, кем дегенде бір қолында бар сомасын салып жинақтай берсін және несие тарихын бір тексеріп өткен жөн. Яғни жабылмаған несиелер болса, жаңағы просрочкадей төленбеген қарыздар болса, соның барлығын өтеген жөн болады. Ал сатып алынатын пәтер құны 10 миллион теңгеден аспауы керек. Үміткердің тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі есепшотында баспана құнының 10% болуы тиіс. Есепшот ашуға жағдайы келмейтіндерге қалалық әкімдік бастапқы жарнаны жинауға көмектеседі. Несие 20 жылға дейін 2% үстеме ақымен беріледі. Былтыр бірінші болып осы бағдарламамен үйлі болған 500-дей ақтөбелік қоныс тойын тойлаған. Осы ағымдағы жылда республикалық бюджеттен бізге қосымша 1 миллиардтай ақша бөлінді. Олар осы көпбалалы отбасыларға пәтер сатып алу үшін бөлінген. Примерно орташа есеппен 89 пәтер сатып аламыз және оларды осы кезекте тұрған азаматтарға кезегіне сәйкес беретін боламыз. Биыл кезекте тұрған 3000 тұрғын көптен күткен баспаналарына қол жеткізеді. Мамыр айында кезегі келіп тұрғандарға 353 жалдамалы пәтер кілттері таратылады. Қазір қалада баспана кезегінде 24253 ақтөбелік тұр. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. 21-ші ғасырдағы музей маманы қандай болуы тиіс? Бүгін қалада музей ісіндегі жаңа трендтер тақырыбында 2 күндік біліктілікті арттыру курсы басталды. Облыстық тарихи өлкетану музейінде өтіп жатқан курста өңірдің 50-ден аса мұражай қызметкері Нұрсұлтан қаласынан арнайы келген мамандардан дәрістер тыңдайды. Ақтөбедегі музей экспонаттарының біраз бөлігі жаңғыртуды талап етеді. Қаладағы барлық мұражайларды қосалғанда 4 миллионнан аса жәдігер ескі күйінде сақталған. Облыстық тарихи өлкетану музейі жаңа ғимаратқа көшкемен біраз қор жаңғыртудан өтпеген. Бұл туралы Нұрсұлтан қаласынан өңірдегі мұражай қызметкерлерін оқытуға арнай келген маман Назгүл Нұржанқызы мәлімдеді. Білікті маман 2 күн бойы әріптестеріне тарихи мәдени мұраларды қорғау, заттарды сақтау, нормативті құқықтық актілерді қолдану жолдары тақырыбында сабақ өткізеді. Бүгінгі семинардың басты мақсаты Ақтөбе облыстық тарих өлкетану музейінің директоры бізге хабарласып, жалпы музей саласындағы жаңа трендтер, музей саласындағы қор сақтау мәселелері, сонымен бірге музей саласын реттейтін нормативтік құқықтық құжаттар жөнінде пікір алмасып, осы музейдің қызметкерлерін
музейдің қызметкерлерімен тәжірибе алмасу мақсатында шақырған болатын. Жерлікті мұражай қызметкерлеріне сондай-ақ көрме жұмысы, қазір сәнге айналған музей ісіндегі жаңа трендтер, экскурсия жұмыстарын ұйымдастырудағы заманауи тәсілдер үйретілді. Тіпті мұражай бөлмелерінің ылғалдылық температурасы, жарық берілу, плюс 18 бейнесі тақырыптары кеңінен талқыланды. Осы саланы кеңірек зерттеп жүрген елімізге белгілі музей танушы Нұрсерік Жолбарыстың айтуынша, шетелде экскурсия кезінде түсіндіруші маманның көбірек жаттанды сөйлемеуіне мән беріледі. Сондықтан музей басшылығы мұндай экскурсия ұйымдастырар алдында көбірек мәлімет оқып алуды талап етуі тиіс. Екі күндік оқыту курсын өткізуге келген арнайы мамандар өңірдегі мұражай қызметкерлеріне сапалы экскурсиялар ұйымдастыру тәсілінде бөліспек. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік. Мәдениет елдің мәртебесі атты халықтық және үлгілі атағы бар көркем өнерпаздар ұжымдарының фестивалі жалғасып жатыр. Бүгін дала өйіндері бөлімінде оркестрлер мен фольклорлық ансамбльдер өнер көрсетті. Жеті ауданнан келген 15 ұжым бақтарын сынады. Фестиваль концерт мәдениет елдің мәртебесі деген атаумен 19 ақпанда басталды. Міне, бұл кезең-кезеңмен өтеді. Бүгін үшінші кезеңі, яғни бүгінгі мәдениет елдің мәртебесі фестивалі дала әуендері деген айдарымен өтіп жатыр. Дала әуендері айдары болғандықтан бұл фестиваль концертте тек қана халықтық үлгілі атақтары бар фольклорлық ансамбльдер мен оркестрлер өнер көрсетуде. Бүгінгі фестиваль концертке облыстың 7 ауданы мен Ақтөбе қаласынан 15 ансамбльдер, фольклорлық ансамбльдер мен оркестрлер келіп отыр. Бүгін халықтық үлгілі оркестрлер мен фольклорлық ансамбльдер қазақ, орыс, татар композиторларының әндерін шырқады. Сонымен қатар Нұрғиса Сәтлендиев, Құрманғазы, Қазанғап күйлерін нақышына келтіре орындады. Қатысушыларға қойылатын басты талап әндер жетіген, домбыра, қобыздың сүйемелдеуімен орындалуы керек. Фестивалі 7 маусым күні аяқталады. Жеңіске жеткен өнерпаздар гала-концертте марапатталады. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйрерлі тәтілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында. Какую мебель вы предпочитаете? Уютную, роскошную, надежную, всегда актуальную классику с комфортом премиум-класса. В салоне «Диван Диваныч» традиционное качество от известных брендов Белоруссии и России. Элитная мебель в итальянском стиле для гостиной, для кухни, для спальни, обеденные группы из массива бука. Шикарная, мягкая мебель. Салон «Диван Диваныч». Проспект Кенесанокина, 13Б. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. rikatv.kz сайтында. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолап. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220 250 222 300. 220 250 222 300. Иордания астанасы Амманда өтіп жатқан 2020 жылғы Токио олимпиадасына іріктеу турнирінде қазақстандық боксшы Сәкен Бибосынов лицензияны жеңіп алды. 50 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде жұрықтасқан Сәкен Бибосынов жолдама үшін өткен жекпе-жекте филиппинді Карло Пааламен кездесті. Бірінші раундта 5 төрешінің 4-ті отандасымыз басым болды деп есептесе, екінші раундта Сәкен Бибосынов сәл басымдықпен алды. Шешуші раундта қазақстандық боксшы жеңісті қолдан бермеді. Спорт жаңалықтары алдағы топтамада.
Қазақстандық боксшы Василий Левит олимпиадаға жолдама ойнатылатын амандағы лицензиялық жарыстың жартылай финалында жеңіске жетті деп хабарлады Вести Кезет. Иорданиялық боксшы Хусейн Ишашты төрешілер шешімімен жеңген Левит турнирдің финалына шықты. Мұның алдында финалға Закир Сафиуллин өтті. Ұлттық құрама капитаны Қамшыбек Қоңқабаев жарысты жалғастырудан бас тартты. Ал Абылайхан Жүсіпов жартылай финалда үндістандық Викаш Карчианнан жеңілді. Токио олимпиадасы коронавирусқа байланысты бір немесе екі жылдан кейін өтуі мүмкін. Бұл туралы Жапониялық ұйымдастыру комитетінің мүшесі Харуки Такашики сілтеме жасап, Вал Спорт журналы мәлімдет деп хабарлады Тенгринюс Кезет. Жазғы ойындарды өткізбей қоймай уақытын шегеретін шығар. Олимпиада өтпейтін болса, қиын жағдайда қалады дейді Такашахи. Комитет мүшесінің айтуынша, олимпиаданы келесі жылы өткізу қиын болады. Себебі ол кезде маңызды спорт сайыстары жоспарланып қойған. Сондықтан ол жазғы ойындар екі жылдан кейін өткізген дұрыс деп санайтынын айтты. Еске салайық, Токио олимпиадасы 24 шілде мен 9 тамыз аралығында өтеді деп жоспарланған. Пари Сен-Жермен футбол клубының шабуылшы Килиан Мбаппе коронавирусқа тексерілу үшін сараптама тапсырды деп хабарлайды Вести Кезет. Порталдың мәліметінше Мбаппе тамақ ауруына байланысты 2 күн жаттығуға бармаған. Алдын ала сақтану шарасы ретінде футболшы коронавирусқа тест тапсырды. Мәлімет бойынша тест шабуылшының сау екенін көрсеткен. Мұның алдында Пари Сен-Жермен бапкері Томас Тухел футболшыға ангина шыққанын хабарлады. Ал Мбаппенің Чемпиондар Лигасы 1-8 финалындағы Дортмунд Боруссиямен ойынға қатысуы мүмкін. 11 наурызда негізгі мәселе шешіледі. Қазақстан құрамасының капитаны Бауыржан Исламхан Әл-Айн сапында алғашқы голын соғып, командасына Біріккен Араб Әмірлігі президенті кубогының финалына шығуға көмектесті деп хабарлады Вести Кезет. Жартылай финалда Исламханның командасы сырт алаңда Әл-Шаржаны 3-2 есебімен жеңді. 4-ші минутта венгер Балаш Джуджак Әл-Айнды алға шығарған Исламхан 32-ші минутта алыстан әдемі гол соқты. Ал 38-ші минутта Әл-Айн сапынан Кайо Каррера көзге түсті. Әл-Шаржа сапынан 12-ші минутта Маркус Мелони 42-ші минутта Лукас Кайо гол соқты. Бұл матчта Исламхан 93-ші минут ойнап, қосымша уақытта алмасты. Енді Әл-Айнның финалындағы қарсыласы Әл-Дафра болады. Қазақстандықтар велотректен олимпиаданың 3 жолдамасына ие болды. Қазақстан велоспорт федерациясы мәлім еткенде, халықаралық велосипедшілер одағы велотректен алдағы лицензиялар санын ресми түрде бекітті. Берлинде тректегі велоспорттан өткен әлем чемпионатында табысты өнер көрсетудің арқасында қазақстандықтар 3 квотаға қол жеткізді. Омниумда жергілікті ұпай жинаған Рио олимпиадасының қатысқан Артем Захаров еліміздің велотрекшілер арасындағы көшбасшылық рөлін көрсетті. Жекелей спринт пен кейрингтен жолдама бұйырды. Спринтті қашықтыда Қазақстан құрамасы тұңғыш рет жолдамаға ие болып отыр. Римдік Лацио жартылай қорғаушысы Сергей Савич жаздық маусымда аралығында командадан кетіп, карьерасын Францияда жалғастыруы мүмкін. La Gazzetta dello Sport газетінің мәліметінше, 25 жастағы футболшыға Пари Сен-Жермен қызығып отыр. Сербиялық футболшының Лацио 100 миллион евро сұрап отыр. Савич Лациода 2015 жылдан бері ойнап келеді. Сонымен қатар ол Генк пен Вайводино сапында өнер көрсеткен. Ал Сербия құрамасының 2017 жылдан бері ойнайды. Осы маусымда жартылай қорғаушы Италияның А сериясында 25 матчке қатысып, 4 гол салды және 4 ассист жасады. 26-шы тур қорытындысы бойынша Лацио турнир кестесінде 2-ші келеді. Бүгінге осы, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.